Сәлем достар, бүгін сіздермен өзбек ұлтының ұлттық тамағы қылманды жасайтын боламыз. Бір істесеңіз қайта-қайта жегіңіз келе беретін, бұл қылдақ жұп-жұмсақ болып пісетін қылмандының рецептімен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Алдымен 500 грамм ұнымызға 1 қасық тұз, жарты кесе су құйып, жақсылап жұп-жұмсақ қылып қамыр илейтін боламыз. Судың барлығын ұнымызға қосып жібермейміз. Кішкене-кішкенеден құйып отырып, қамырымызды жақсылап араластырып илеп аламыз. Қамырымыз қолға жабыспай жұп-жұмсақ болып дайын болды. Енді қамырымызды иі қанғанша 10 минутқа алып қоятын боламыз. Енді кремін жасайтын боламыз. Кремі менде заварной крем. Ол үшін қазанға 1 литр сүтті құйып, соңынан 3 қасық шекер қосамыз. Шекерді де 1 қасықтан салып отырып, жақсылап араластырамыз. Араластырып жатқан кезде астын жай отқа қойып, бірден қатты отқа қоймаңыздар, себебі сүттің асты күйіп, кремнен күйіктің дәмі шығып кетуі мүмкін. Сондықтан төменгі отта жай ғана араластырып тұрамыз. Келесі 3 ас қасық ұнымызды салып, жақсылап араластырамыз. Шамамен 20 минут кремімізді жай отта жайлап қозғап отырып, дайындап алатын боламыз. Креміміз бұрқылдап жайлап қайнап жатыр. Бұл дегеніміз креміміз дайын болды деген сөз. Крем қатты қою, қатты сұйықта болып қажет емес, ортанша массада болғаны жақсы, себебі қатты сұйық болып кетсе, қазір қылмандының арасына жаққан кезде ол ағып кетуі мүмкін. Сондықтан орташа масса болғанша жақсылап араластырып, дайын болған кремімізді шетке алып қоямыз. Енді иі қанған қамырымызды алып, жаюға кірісеміз. Ол үшін қамырымызды табадан алып, суаламызды 2 бөлікке бөліп аламыз. Қамырымыздың үстінен ұн сеуіп, осылай қолымызбен шет-шетінен жайлап басып, қамырымызды жұмсартып алатын боламыз. Қамырды шетінен басып алатын болсақ, қамырымыз тез жұмсарып, жайған кезде еш қиындықсыз тез жайылатын болады. Қамырын жайған кезде қатты қалың болып кетпеу керек, барынша жұқа етіп жаюға тырысыңыздар. Себебі лавашымыз жұқа болса әдемі болып көрінеді, және жегенде өте ыңғайлы жұп-жұмсақ болып ауызда еріп кететін болады. Мінекей, қамырымызды жайып алдық. Енді осы дайын болған қамырдың үстіне тарелкаларды қойып, лаваштарымызды кесіп алатын боламыз. Артылып қалып жатқан қамырларды тастамаймыз, оларды біріктіріп қамырға белеп, лаваш дайындап алатын боламыз. Менде бір зуаладан осылай 8 штук лаваш дайын болып шықты. Осылай бір-біріне беттестіріп, үстінен мата жауып алып қоятын боламыз. Енді келесі лавашымызды да осылай тарелкамен өлшеп, кесіп, оны да шетке алып қоятын боламыз. Сковородкамызға май құйып аламыз. Майды қатты көп болып кетпесін, және табаны жақсылап қыздырамыз. Қызып тұрған табаға лавашымызды салып, осылай қолымызбен жақсылап араластырып, майды сіңдіріп, араластырып қуырамыз. Қуырылған лаваштарымызды келесі бетіне аударып, кезек-кезек пісіріп алатын боламыз. Сосын осылай үстінен қамырымызды қойып, астын қараймыз, егер дайын болып қалса, келесі бетіне ауыстырамыз. Майы азайып бара жатса, үстіне май құйып отырыңыздар. Піскен лавашымыздың үстінен осылай қамыр қойып, араластырып, келесі бетіне аударамыз.
піспей қалады деп уайымдамаңыздар, барлығы толық піседі. Мен дәл осылай 5 штук лавашымды пісіріп алдым. Лаваштарымыз дайын болды. Оны матаның үстіне қойып, жақсылап ауа кірмейтіндей етіп орап қоямыз. Сол кезде қамырымыз жұмсақ болып, дайын болып тұрады. Пісіріп алған лаваштарымыздың үстінен кремдерімізді 2-3 қасықтан жағып отырып, жақсылап орап аламыз. Міне қараңыздар, лаваштар жұп-жұмсақ, барлық беті піскен, дәмді болып шықты. Сіз де үй ішіңізде жасап көріңіз, барлығына ұнайтынына сенімдімін. Сіздерге ас болсын. Назарларыңызға рахмет.